Осы үкімет отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жер мәселесіне тоқталды. Президент жердің шетелдіктерге сатылмайтынын тағы да шегелеп айтты. Бірер жылда жер кодексіне енгізілген мораторий аяқталады. Оған дейін халық пен парламент бірлесіп түпкілікті шешім қабылдауы тиіс. Президент алғаш рет үкімет мүшелерімен кеңейтілген жиында тағы қандай тапсырмалар жүктеді? Тілшіміз Әсем Қабылбек рет-ретімен баяндасын. Үкіметтің кеңейтілген отырысы әдеттегідей ведомство басшыларының есебін тыңдаумен басталды. Күн тәртібіндегі маңызды мәселелер көп. Соның ең негізгісі жер кодексі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жер телімдерін тиімді пайдалану керектігін айтты. Себебі елімізде 16,5 миллион гектар алқап игерусіз жатыр. Бос жер телімдеріне қатысты аудит цифрландырылмақ. Су ресурстарында тіркеу қатаңдатылады. 2021 жылы жер кодексінің нормаларына енгізілген мораторий аяқталғанда біз жер мәселесі бойынша түпкілікті шешім қабылдауымыз қажет. Парламент мүшелері халық осы мәселе бойынша шешім қабылдайды. Ал шетелдіктерге келер болсақ, жер оларға сатылмайды. Жақында Тоқаев бюджеттен қаржыландырылатын субъектілерді құруға уақытша тыйым салғанын белгілі. Бүгінгі жиында президент Қазагро холдингін сынғалды. Өйткені республика бойынша ауыл шаруашылығына жауапты мекеме қарызға белшеден батқан. Пайдасынан зияны көп. Холдингтің былтырғы берешегі 120 миллиард теңгеден асыпты. Мы должны уметь конкурировать. Қаржыландырылған 672 жобаның 270-і немесе 40% тоқтап тұр. Сұрақ қойып түсіндірудің де қажеті жоқ. Компания тез арада реформалансын. Жиында құрылысымен бюджеті жыр болған LRT жайы талқыланды. Президенттің пікірінше жеңіл рельсті транспортты қолданушылар саны қазірдің өзінде аз. Әуелде сәулетшілердің пікірі ескерілмеген. Ұзындығы 22 шақырымдық жерүсті метросы экспо кезінде қосылуы тиіс еді. Жобаның мерзімі қайта-қайта кейінге шегеріліп, соңында елорданың бас ауруына айналған жайы бар. Вместо создания удобного. Әкімдіктің мәліметінше жеңіл рельсті көлік жүйесін тәулігіне 146 мың адам пайдаланады. Бұл болжам. Дәл қазір осы әуежайдан жаңа теміржол вокзалына қарай 2 мың адам ғана қатынайды. Жобаның құны өте қымбат, өзін өзі ақтамайды. Халықтың әл-ауқаты табысына да байланысты. Президент Тоқаев теңіз кен орнындағы жергілікті жұмысшылардың құқығын қорғауды тапсырды. Жергілікті жұмысшыларға жасалған жағдай мен жалақысы шетелдіктерден кем болмауы тиіс. Тіпті қажет болса, инвесторлармен жасалған кейбір шарттарға өзгеріс енгізуге дайын. Азаматтардың еңбек құқықтарын қорғау мәселелеріне ерекше көңіл бөлу қажет. Атырау қаласында мен бірдей жұмыс атқаратын жергілікті және шетелдік жұмысшыларға лайықты жалақы төлеп, әділеттілікті сақтауды тапсырдым. Үкіметке осы мәселенің анық қанығына жетіп, шешуді тапсырамын. Ұлттық мүдделерді қорғау барлық мемлекеттік органдардың басты мақсаты. Отырыстың түйіні: атқамінерлер бетегеден биік, жусаннан аласа болуы тиіс. Енді министрлер кабинетіне, облыс және қала әкімдеріне бір сәт босаңсуға болмайды. Себебі әрқайсысы әр күні, әр апта сайын жаңа жұмыс орнын ашуға, сырттан инвестор тартуға міндетті. Тоқаев жұмыстың нәтижесін осымен бағалайтынын айтты. Үстінен инвестор шағым жазған әкім жұмыстан қуылады. Әсем Қабылбек, Балан Игіліков, КТК.